Соңғы уақытта әлеуметтік желіде басқарушы компаниялардың есебінен домофон ауыстырылады деген хабарлама желіде есті. Полицейлердің айтуынша бұл шындыққа жанаспайтын жарнама. Мамандар көрсетілген QR-кодтарды сканерлемеу керек, және күмәнді сілтемелер арқылы өтпеу қажет дейді. Себебі бұл алаяқтардың құрған тұзағы болуы мүмкін. Қандай да бір сұрақ туындаған жағдайда домофон жөндеумен айналысатын қызмет көрсетуші компанияларға хабарласу керек.